Бүгін шетелде 12 мыңнан астам қазақстандық дауыс береді. 53 елде 68 сайлау учаскесі құрылған. Отандастарымыз дипломатиялық немесе консулдық өкілдікке барып, азаматтық борышын өтей алады. Қазақстандықтар шетелде Корея Республикасы мен Жапонияда бірінші болып дауыс берді. Ол жақтағы сайлау учаскелері Астана уақытымен таңғы 4-те ашылды. Бұл Сеул уақыты бойынша сағат 7. Оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цой дауыс беру барысын бақылап отыр. Владислав, қайырлы таң. Сайлаушылардың белсенділігі қандай? Сәлеметсіз бе, Марал. Оңтүстік Кореядағы сайлаушылар айтарлықтай белсенді. Дауыс беру орны ашылмай тұрып-ақ, Сеул уақыты бойынша таңғы 7-ге дейін бірнеше адам келді. Ал дауыс беру бастала салысымен 5 адам өз таңдауын жасады. Қазір осы сағатқа 20-дан астам адам дауысын берді. Алғашқы сайлаушы Кюнгидо провинциясының тұрғыны Юрий Цой болды. Ол Хвасон қаласында 5 жыл жұмыс істейді. Жылына бір рет кәсібі бар туған жері Ақтөбеге келеді. Бір қызығы, 42 жастағы ақтөбелік өмірінде алғаш рет сайлауға қатысты. Сондай-ақ алғашқылардың бірі болып студент Камила Шамен дауыс берді. Бұл оның алғашқы сайлауы, өткені 3 күн бұрын ол 18-ге толған. Мен олардың пікірлерін тыңдауды ұсынамын. Бүгін сайлау учаскесіне кандидат таңдап, дауысымды беруге келіп жатырмын. Кореяда тұрып, Қазақстан жаңалықтарын қарап тұрамыз. Осы қазір реформа басталайын деп жатыр. Сол үшін келіп, дауысын беріп тұрған. Президент 7 жылға сайланады деп, сондай естіп жатыр. Қазіргі өзгерісте сондай болып жатыр деген. Сол келіп жатырмын. Берген кандидатты осы жалғыз лайықты деп санаймын. Соның арқасында мен Қазақстан айтқанды тек шыңға көтеріліп үміттенемін, дамып жатыр. Бізді осы кісі жастарды тек алға жылжуға шабыттандырады деп сенемін. Кореяда бірнеше мың қазақ тұрады. Негізінен олар Сеулге жақын орналасқан Кёнги провинциясының тұрғындары. Елдің оңтүстігінде Пусан қаласының маңында да біздің азаматтар көп. Менің ойымша сайлаушылардың басым бөлігі түстен кейін келеді. Барлық сайлаушылар бетперде кию керек. Өйткені республикада күніне 50 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырады. Сондай-ақ дауыс беру барысын бір байқаушы Кореяда жұмыс істейтін Қазақстан азаматы бақылайтын қосамын. Елшілік ғимаратын Сеул полициясы күзетеді. Тәртіп сақшылары дауыс беру аяқталғанша осында болады. Ол Сеул уақыты бойынша кешкі сағат 8-де аяқталады. Бұл Астана уақыты бойынша 17 сағат болады. Менде бар ақпарат осы. Рахмет, Владислав. Тікелей байланыста болған оңтүстік Кореядағы біздің меншікті тілшіміз Владислав Цой. Спасибо.